Мушкер 71 килограмм салмактагы. Бою 1 метр 72 сантиметр болгон. Жашы 22. Өзү Өзбекстан боюнча джиу-джитсунун чемпиону Умаралиев Фахриддин. Машык туруучусу Мардиев Фахриддин. Кийимдерин байкабалга таанымал болсун үчүн ал эми Эрөөл майданынын көк бурчунда кыргыз мушкери 71 салмактагы бою 1 метр 77 сантиметр болгон жашы 21'de Нуралы Улан-Мамбет машыктырган машыктыруучусу Эмилбеков Эдил. Жанагындай эле айтабыз, Эдилге дагы минус 1 балл бар экенин себеби салмакка түшө албай калды. Эдил кара турусуз жан чымкый. Фахриддин болсо кызыл полосалары бар экен анын турусунда. Рефери насааттарын берип атат. Бара келди, белдеш башталды, катуу. Өзбек балуаны алдыда калды, Эдилдин эми кандай болор экен? Кудай сактай көр. Оодарып кетти тиги дагы. Албай жанары. Бахриддин дагы оңой эмес экен. Оодарып кетти ушунча булчусу дагы. Турду. Оодарды. Эдилбай. Азыр кайрадан Эдил оодарды. Эмкиси кандай болор экен эми? Чыгарбас мүмкүн. Бул тузактан чыгара бербей Эдилбай. Эдил ургула. Секундант на место. Секундант красного угла. Секунданты на место. Так, секунданты. Секунданты, сами останавливайте бой. Сетка отпусти, секундант. Красный угол, сетку убери. Руку убрал от сетки, секундант. Калыстарды туура түшүн биле. Жөнүнө чыгып алып кыйкыра бергениңерден пайда жок. Отур, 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 отур. Уралы.
елге жақшы оң той келіп жүгі алды елі қандай олар екен. Бірақ бұн көресінен Акбар әкелді. Өзбекстанның үшкерді оң ойындасы кен. Мұндан арқысынан да олар. Жоқ. Бұл тұғыр өзі құрған жоқ жалағылы мұштым менен. Мұштым менен жаласын беруді. Алман бет тұр бияқа. Аббар әкелді. Өзің жақшы одан алды. Еми екі мұштымдың іштеші білет. Ой жоқ. Пахыреттін көп жақшы ықмаларды білет екен күрештін. Күреш ықмасына салып ұлам одары алуда. Бахриддин. Оо, азамат. Ойындын биринчи бөлүгү аяктады. Сиздер көргөндөй, биринчи бөлүмдө артыкчылык Эдил тарап. Ошентип, ойындын экинчи бөлүгү башталды. Элдин сүрөсүнө чыктанган Эдил жакшыла андыбатты эле бирок бутун алдырып койду. Кандай оор экен. Бахриддин үстүндө Эдил ударып кетти кайра. Ой азамат. Бербе колду бербе, колду бербе. Эки өтөң бирин-бирин оодарганга кыйын экен. Колду бербейсиң. Көтөр, көтөрүп туруп кет жей. Колду вообще бербе. Ай жигит эмне көрүп айтабыз биз ай? Бахриддиндин үстүндө Эдил. Бахриддин кыйнап алды. Кандай утулар экен? Кутулабы кутулбайбы көрөбүз азыр. Кетти бирок муштады. Өттү катуу муштум жейди азыр. Бахриддин. Дээрлик 70-80 сантиметрден күч менен бурду. Бул эмне деген муштум? Бир өткөн киши көп, Эдил өз ыкмасын жасап атат. Үйрөткөндөр калп эле кыйкырып атат. Кармашып көр эр болсоң, эр Эдил ошол өзүнүн кармашыкмасында өз аракетин жасап атат. Анын да намысы бар. Алдагы жеңилишти каалабайт. Мунакей азыр басып алып муштап атат. Бахриддин болсо кучактап алган. Бирок Бахриддин үстүндө дагы эле Эдил кандай болор экен элдер. Оюн менен экинчи бөлөгү жүрүүдө. Рефери тургузду. Эмне үчүн тургузду?
қайрыдан мұшташылануда. Ел майданында бір-біріне татықты екі мұқты. Бірі Өзбекстан. Ой, мұштығы мұштығы Өзбекстандық. Еділді екі жол ек талаштыра мұштап кетті. Еділ дағы өбір жолы мінді. Еді ер тоқыймыз ә тоқымайы. Тынымсыз мұштығы. Оң қол мен мұштығы еді сол қол көтті. Оң қол мен мұштығы да. Бүлчілдат. Қайра өз астына түшіп қалды. Ой, қайра одары болды. Мұштығы жігіт екен. Бара келді, қаруы бар екен. Қаруы бар екен, тарамыш бар екен. Мұштығының ғын ықымын атып еді. Қолын толға бауырыты ұқымаларын білмей етін. Қолын же бұтын толға бейіп, бауырыты ұқымаларын алса дағы жақсы болады. Әлеметті тажириба аз. Жалан мұштың күчіне және қару күчіне салуда. Өзбекстандан бекер келген жоқ та. Бақыриддің дағы бір тауар әкет қылуыдады. Астында ешен жолы қалса да қайыр үстіне чүп алып атты. Азыр ған тәрекен. Реферу уақыттың бүтіп қалғандығына бойланышты. Екінші бөліктің уақытсы бүтіп қалғандығына бойынды тоқтатты. Екі өйесалат. Ойындың бүгінгі әрел қармашының, екі ердің қармашының үшінші бөлігі башталды. 10 минут бойы арғанда ит чығылыш болу атып, бірі жеңіп, бірі ғайр үстіне чығып, мелдес жүрді, бірақ негізгі басымды көпчілік чауылдарды біздің жігіт жүргізді оқшайды. Мен жаңыл басам, Еділ бір топ чауылдарды жақшы жемішті атқарды. Емі әзір күтеміз. Әлібетте көбірден чарчады. Еділ қайрыдан құттан алып, жықты бақыр үттінді. Ерел майданында чалқасына жадап, Еділ осы мұшты ода. Өтті бақыр. Баракел дұшыншалық шыдамға екен. Емді деген мұштым жеді, дәлі жегілген жері жоқ. Бағылы бағынған жері жоқ. Мұшты ғаты чөрші қолды оқшы өте едір. Жөр өле жаты қалды. Оң мені Малатов әйтей берді. Оң мені Малатов. Болған күші менен. Тағы бір жалар әкет қылғыла. Ақыреттен қолын бекем қармалып қой өреген жер жоқ. Күндік бермей етат. Құрғыну да жақшы. Еду! Көтеріп тұрып қайыр ұрды дамысы менен. Бұл дағы өзінің ұпай тұтты оның әрекеті әйділді. Еді ұрғылат сенде, ұрғылат еді ұрғылат. Еді ұрғылат әрдер. Екі өтің чарчап қалған өңді. Екі өнді өтің әрекет аз. Бақыреттің құрғыны да Еділ чауылға өп шыққан ері жоқ. Ес алу ота тоқшайды. Елдесіне ағандай бар кен. Әңді ол күті өрекен. Екі өнтің қайра тұрғызды. Себебі ұқмалар қатуылыңған жоқ. Екі өтің ұншық байшық қалды. Рефері тұрғызды.
Кайрадан элдеш башталды. Кайрадан эгил чабуулга өттү, бирок бул сапар мойнун кучактап алды, окшойт Бакыреттин. Кандай даражада болот муун тукмасын салууда? Мойнун башын чыгарып кетеби же ушул капкандан чыкпай калабы? Бахыреттин мууткан капкандан Эдил бошонду. Эми бирок уктабай согушсак экен. Уктап калды. Экөөндө тең ал жок. Эптеп эле буштамыш болуп калды. Ой Эдилбай, эл күтүп атат, сок. Ой Эдилбай, мушта. Бүлчү. Кайрадан экөөнүн аракети жоктугунан рефери экөөнүн тургузду. Эрел байрагы башталды. Кантер экен, азыр кимисинин күчү көбүрөөк болсо мелдеш ошот. Кайра эле эдип чыгып алды. Буттан алып чалып чыгып алды. Эду, алтырып иштей бер, эду! Атан бирай. Бахриддинде бир аз күч бар окшойт. Бирок эгилдин күндүк тербеди бутун агырмап чалып жатып алды да жыгып туруп үстүнө. Чарчаганы билинип турат. Кан эми аягы кандай өтөт? Кызыктуураак, жемиштүүрөөк күтүрүп койсо жакшы болот. Бүттү убакыт. Ошентип келди, шубаксы бүттү. Азыр калыстар тобунун чечимин көрөбүз. Эмне деген чечим чыгат? Раздельным мнением судей победу одержал Эмиль Беков. Эдиль! Баракелдер Ахмат, жеңип алды. Албетте эко тең чарчады. Экөөнө тең рахмат. Эко тең эң жакшынакай кармашты көрсөттү. Судья!